Dear pupils. Оқушылар, бүгін біз 7 сыныпқа арналған екінші тоқсанның бірінші БЖБ-сын талдайтын боламыз. Яғни үшінші бөлім Holidays and Travel. Мерекелер, демалыстар және саяхат. БЖБ барлығы екі тапсырмадан тұрады. Listening, тыңдалым, және speaking, айтылым. Бірінші listening. Listen to the conversation and answer questions. Тыңдап, әуелі сұрақтарға жауап беруіміз керек. 3 сұрақ. Және келесі A, B, C, D таңда деп тұр, иә. Бірінші, what this talk is about? Яғни бұл не туралы әңгіме? How many people in a talk? Бұл әңгімеде неше адам бар? What preferences does a caller request? Яғни сол звондаған адам нелерді сұрады, иә? Яғни бізде ссылкасы берілген, сонымен кіріп тауып алайық listeningді. Мінекей, travel agent and a caller. Яғни бұл саяхатты ұйымдастыратын агентке бір адам звондап тұр, иә? Енді қысқаша аударып өтсек. Бірінші, how may I help you? Яғни мен қалай көмектессем болады? Flight, яғни ұшаққа 23rd of this month, осы айдың 23-іне бола ма? Заказ беруге. Қай жерге барасыз? Хельсинки, Финландтағы. Окей. Иә, көрейін дейді, яғни. Және қашан қайтасыз? 29-на қайтамын дейді. Және cheapest, яғни ең арзаны болса билеттің. Әй, көрейін деп жатыр. Иә, дейді. Almost double the price. Яғни баға екі есе. Егер сіз бір, яғни келесі күні шығып кетсеңіз арғы күні. Ой, дейді. Арзанырақ. Қанша болады сонда дейді. $980. Жарайды, сонымен барайын дейді. Жалпы 1070. Солт көлі, немесе Солт Лейк Сити, қала, иә, Нью-Йоркке дейін Кеннеди аэропортынан шығады. Яғни 90 шақырым болу керек почти Кеннедиден Хельсинкиге дейін. Және де уақытын сұрап жатыр, иә. 10-да шығып кетесіз, Нью-Йоркке 4:30-да, содан кейін келесі ұшақ Хельсинкиден 5:55-те, яғни бұл PM болса кешкі, AM болса азанғы 8:30-да қайтып келеді. Жақсы, дейді. Және мен вегетариан тамағын аламын дейді. Жарайды, проблема жоқ. Және де атыңызды айтасыз ба дейді. Енді бізге қандай сұрақ болды? Соған оралсақ. The first, what this talk is about? Яғни бұл не туралы деді, иә? Енді дәл осы сұраққа жауап беретін болсақ, this talk is about. Егер заказ болса, тең деуге болады, яғни book деген кәдімгі кітап деген сөздің екінші мағынасы ол заказ. Booking a flight, яғни ұшаққа заказ беру, немесе ұшақты about a flight десеңіз де болады. How many people in a talk? Қанша адам десе, біз there-мен бергеніміз дұрыс, өзі екі ақ адам, иә? There are two people in talk. Егер ұзақ жазсақ. Және олар деп ашып жазсаңыздар болады. They are travel agent and the caller, иә? Caller яғни звондаушы. What preferences does the caller request? Яғни қандай бір артықшылығын айтты, ол вегетариан тамағын аламын деді, иә? Енді ол неше екенін білмейміз нақты, оны тыңдау арқылы ғана білеміз, иә? Will take, яғни алады, vegetarian meal, яғни тамақ. Міне, 3 сұраққа жауап дайын болды. Келесі енді ABCD тестті қарайық. What date is a flight reservation going to be? Міне, қашан болады? 23rd, 23-не. What is the man's destination? Қай жаққа баратыр? Helsinki, Finland. What is the man's departure date? 22nd. Яғни 22-сіне бару керек. What is the flight number for the second half of his journey? 90. Яғни бұл орны екен, иә, бұл жерде. Нешінші орын дейді. How long is the man's layover between flights? Less than 2 hours. Так, 2 сағаттан аз. What request did the man make regarding his flight? He wanted an aisle seat. Яғни қандай орын? Және арзандау орынды қалады, иә. Енді егер бұны бұлай үлгермей қалсаңыздар, бұл жақта бірдей жауабы бар. Мінекей. Және 3 сұраққа өзіміз жауап береміз. Және жаңа қалған A, B, C-ді мына жақта таңдасаңыздар болады. Бірінші С, екінші V, үшінші V, төртінші B және бесінші A. Ал қалғанын өзіңіз жазатындар олар. Екінші. Writing. Жазылым екен екінші. Write a postcard to a friend. Яғни біз мынандай открытка досымызға жазамыз. Яғни жазып жатқан кезде мына сұрақтарға жауап берсеңіз болады, немесе дәл міне үлгісі көрсетіліп тұр, солай жазсақ. Who you will write to? Кімге жазасыз? Where are you? Қайдасыз? Are you having a good time? Уақыт жақсы өткізіп жатырсыз ба? Where are you staying? Яғни қай жерге тоқтайсыз? Қонақ үйге. What is the place like? Like бұл жерде ұнату емес, қандай деген мағынаны білдіріп кетеді. Яғни ол жер қандай екен? What are the people like? Адамдар қандай? What did you do yesterday? Кеше не істедің? What are you doing tomorrow? Ертең не істейін деп жатырсың? Яғни бір жерге саяхатқа барып, сосын досыңа сол туралы айтып жатырмыз, иә. Енді беріліп тұрған үлгіні аударайық. Hi, Eric. Сәлем, Эрик, яғни кімге екені жазылады, иә. We are having a great holiday here in Scotland. Біз Шотландияда жақсы демалыс өткізіп жатырмыз. We are staying in a hotel in the center of Edinburgh. Яғни біз сол Эдинбургтың орталығындағы қонақ үйде тоқтаймыз. It's got a swimming pool, but it's too cold to swim. Мұнда бассейн бар, бірақ ол шомылуға өте суық дала. There are lots of things to do. Мұнда жасауға болатын көп заттар бар, иә. Бұны дәл осылай алсаңыз да болады осы сөйлемді. The people are very friendly, but sometimes I can't understand them. Не бізге адамдар сипаттау керек. Адамдар өте дос шұрайлы, бірақ мен кейде оларды түсінбей қаламын. Last week we went to Loch Ness, but we didn't see the monster, unfortunately. Өткен жолы біз, яғни өткен аптада Лох Несске бардық, бірақ біз ешқандай монстрды көрмедік, өкінішке орай. Мұнда Шотландияда, яғни Лох Несс деген бар, ол жерде монстр бар деген олардың өздерінің аңыздары. Scotland is very beautiful, but the weather is awful. Шотландия өте әдемі, бірақ ауа райы жаман, өте жаман, яғни ужасный деген сияқты. It's very cold and windy and it rains every day. Бұл жақта суық, жел және үнемі жаңбыр жауып тұрады екен. Are you having a good holiday at the beach? Ал сен жағажайда жақсы демалыс өткізіп жатсың ба? See you soon. Көріскенше, Jenny. Және Jenny өзінің атын жазып атқан. Мен мына жаққа кімге жазып жатсың, көшесі, яғни қай жерге нақты, және мына жерде Lake Avenue, жер, оның ішінде қала және барып нақты, яғни немесе бұл код сияқты, иә. Міне, осылай осы сұрақтарға жауап беру арқылы мына жаққа өздеріңіз жазасыздар. Мынадан шамалы көшіріп өзгертуге болады, иә, қай жаққа барған, қандай сын есімдерді өзгертіп деген сияқты. Мінекей, осылай. Сұрақтарың болса, комментарийда жауап беремін. Және де менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Okay, goodbye and good luck. Сәттілік тілеймін сендерге, оқушылар.